Қайырлы күн! Бүгінгі қарастыратын модуліміз жатақхана модулінің баптаулары. Ол үшін мәселелерден жатақхана модулі және де өтініштерді беру параметрлері бөлімін таңдаймыз. Ашылған бетте келесі баптау жасайтын бөлімдер қарастырылған. Бірінші бөлім ол тұрғын жайды жалдау ережелері. Бірінші бөлімде біз тұрғын жайды жалдау ережелері бөлімінде құжатымыздың үлгісін жүктейміз. Келесі жатақханада орын қамтамасыз ету үшін өтініштерді қабылдау мерзімі. Талапкерлер мен бірінші курс білім алушылар үшін, яғни бірінші курс және талапкерлер қай уақытта өтініш бере алады және де жоғарғы курс білім алушылар қай кезде өтініш бере алады, сол аралықты көрсетеміз. Келесі өтініштерді комиссия мүшелерімен қарастыруды келісу, яғни білім алушылардың ұсынған өтініштеріне комиссия мүшелерінің келісімі қарастырылған жағдайда осы ұяшықтарды белгілейміз. Келесі келіп түскен өтінішті қарастыру күні, яғни өтініш неше күнде қарастырылады, сол күнді көрсетеміз. Келесі өтінішті қабылдаған күн қарастыру күніне жатпайтын болса, онда осы ұяшықты белгілейміз. Ал егер бұл ұяшықты белгілемесек, онда өтінішті берген күнде осы қарастырылу күні болып саналады. Келесі өтінішті қарау үшін менеджердің растауы қажет. Яғни білім алушылардың ұсынған өтініштерін жатақхана менеджерінің де қарастырылған жағдайда өтінішті қарау үшін менеджердің растауы қажет ұяшығын белгілейміз. Келесі білім алушылар өтініш беру үшін өтінімге қатысатын жатақханалардың тізімі бөлімінен қандай жатақханалар бойынша білім алушылар өтініш бере алады, сол жатақханалардың тізімін көрсетеміз. Келесі жатақханадан орын беру өтініштерін қабылдамау бойынша шектеу. Яғни бұл жерде екі мән қарастырылған. Біріншісі, білім алушыға өтінішке мақұлданды статусы берілгенге дейін жатақханадан орын беру өтініштерін қабылдамау мүмкіндігін шектеу. Яғни бұл жерде қанша қоямыз, сонша бізде шектеу болады. Келесі білім алушыға өтінішке мақұлданды статусы берілгеннен кейін жатақханадан орын беру өтініштерін қабылдамау мүмкіндіктерін шектеу. Яғни білім алушылар үшін егер өтініш мақұлданды статусын алса, оны қабылдамау мүмкіндігін алып тастауға болатынын білдіретін баптау. Осымен бірінші бөлімнің баптаулары аяқталды. Біз өз баптауларымызды сақтаймыз. Келесі бөлім ол жатақханадан орын қамтамасыз ету үшін басымдықты құқық. Яғни өтініш беру артықшылығы бөлімінде жеңілдіктердің түрлері қарастырылған және де осы жеңілдіктер бойынша артықшылық салмағы, яғни салмақтарын көрсетеміз. Келесі бөлім жатақханадан орын алу өтініштеріне келісім алу мақсатындағы комиссия құрамы бөлімінде біз кім комиссия мүшесі болып табылады, сол қызметкерлерді таңдап қосамыз. Келесі мейрам және демалыс күндері, яғни мейрам және демалыс күндерінде өтініштер қарастырылмайтын жағдайда бұл бөлімге мейрам және демалыс күндерін қосамыз. Келесі қосымша жеңілдіктер мен бұзушылықтар тізімі. Яғни бұл бөлімде біз жоғары оқу орнының ішінде қандай да бір қосымша жеңілдіктер бар болған жағдайда бұл жерге сол жеңілдіктің атауын толтырамыз үш тілде және де ол қосқан жеңілдігіміз осы тізімде бейнеленеді. Ал бұзушылықтар бөлімінде, яғни білім алушыда қандай да бір бұзушылық болған жағдайда бұл жерге сол бұзушылықтардың атауын көрсетеміз және де білім алушылардың жетістіктер бөлімінде бізде бұзушылықтар бөлімі қарастырылған. Яғни осы бөлімде білім алушыда қандай да бір бұзушылық болған жағдайда, онда осы білім алушылар жатақханадан орын алуға өтініш беру барысында осы жерде көрсетілген бұзушылық ескерілетін болады. Келесі өтініш беру не үшін қарастырылған. Яғни бұл бөлімде бірінші бөлімде өтініш беру не үшін қарастырылған, яғни кімдер үшін қандай академиялық дәрежелер жатақханаға тұруға өтініш бере алады, сол академиялық дәрежелерді көрсетеміз. Келесі тұрғын жайды жалдау тіркеу номерінің бастапқы мәні, яғни бастапқы мән қандай мәннен басталады сіздерде, сол мәнді көрсетесіздер. Келесі мекендеу құқығы ордерінің бастапқы тіркелу мәні, бұл жерде де сіздерде қандай тіркеу мәнінен басталады, сол мәнді көрсетеміз. Келесі жалдау әрекетінің бірыңғай мерзімін барлық келісімшарттарға қолдану, яғни жалдау әрекетінің мерзімі қай уақыттан бастап, қай уақыт аралығында жүргізіледі, сол аралықты көрсетеміз. Келесі осы өңірлерден өтініш берушілерге өтініш беруге тыйым салу. Бұл жерде біз қандай да бір облыс немесе қала елді мекенді таңдап осы тізімге қосатын болсақ, облыстың білім алушылары өтініш бере алмайтын болады. Және де келесі баптаулар түрі. Білім алушы жатақханаға өтінім беру барысында оған бір жыл
жыл үшін жалдау құнын бейнелеу, 1 ай үшін жалдау құнын бейнелеу. Келесі білім алушыға жіберілді статусындағы өтінішті редакциялауға рұқсат беру. Келесі бөлмені брондауға рұқсат беру, яғни өтініш беру барысында білім алушылар жатақхана және де бөлмені де алдын ала брон жасауға мүмкіндік берсек, онда бөлмені брондауға рұқсат ету ұяшығын белгілейміз. Келесі білім алушыға жатақханадан орын алуға өтініш бергенде жатақхананы таңдауға рұқсат беру. Яғни бұл ұяшықты белгілесек, бізде білім алушылар және де талапкерлер мәні қарастырылады. Келесі білім алушылар тек таңдалған жатақханаларда ғана бөлме таңдай алады. Яғни біз бұл бөлімде жатақхананы таңдауға және де бөлмелерді брондауға рұқсат бердік. Және де келесі жатақхана аты бөлімінде біз қандай жатақханаларды көрсетеміз, тек сол жатақханаларды таңдауларына рұқсат болады. Келесі жүктелетін құжаттар. Яғни білім алушылардың өзінің қосымша жүктелетін құжаттары келесі форматтағы файлдар бойынша жүктеледі. Яғни бұл жерде біз қандай файлдарды көрсеттік, сол файлдарды ғана жүктей алатын болады. Және де жүктелетін файлдардың максималды көлемі мегабайт бөлімінде, қанша мегабайт рұқсат бересіз, сол мәнді көрсетіп сақтаймыз. Баптаудың келесі бөлімі ол бөлмелер тізімі. Яғни бұл бөлімде біздің барлық жатақханаларымыздың тізімі және де бөлмелердің түрі бойынша сұрыптама жасауымызға болады, және де әр жатақхана бойынша қандай бөлмелер бар екенін көруімізге болады. Егер де қандай да бір бөлмеге өзгерістер енгізетін болсақ, біз редакциялау батырмасын таңдаймыз, ары қарай көлемін немесе орын санын өзгертуімізге болады, және де сақтау батырмасын таңдай аламыз. Ал егер де біз қандай да бір бөлмені резервке, яғни қосымша резервке қалдыратын болсақ, онда резерв батырмасын таңдаймыз, және де келесі мәндер бойынша резервке қоюымызға болады. Ол жеңілдіктер бойынша, шетел азаматтары бойынша, қосымша мәртебелері бойынша, және де дайындық бөлімінің білім алушылары үшін, және де академиялық ұтқырлық бойынша келген тізімі бойынша, яғни өзімізге қажетті мәнді таңдап сақтаймыз. Осындай ретпен біз қандай да бір бөлмелерді резервке қоямыз. Бұл бөлмелерді білім алушылар өтініш беру барысында брон жасай алмайды. Келесі бөлім жеңілдіктердің санаты, яғни бұл бөлімде қосымша жеңілдіктердің санаты қарастырылған, және де құжат тізімдері, яғни бұл жерде қосымша қандай жеңілдік түрлері бар, жоғары оқу орнында қандай жеңілдік түрлері бойынша өтініш қабылданады, сол құжаттардың тізімін көрсетеміз. Ол үшін қосу батырмасын таңдаймыз, құжаттың атауын 3 тілде және де пайдаланылады ұяшығын белгілеп сақтаймыз. Келесі жеңілдіктердің санаттары, яғни бұл бөлімде санаттарын қосамыз, қандай санат, және де құжаттардың түрлері, яғни бұл жердегі құжаттар қай санат бойынша жүктелу керек, сол санаттарға қандай құжаттар жүктеледі, соны көрсетіп сақтай аламыз. Және де барлық баптауларымыз жасалғаннан кейін біз өз баптауларымызды сақтаймыз. Осындай ретпен жатақхана модулінің баптаулары орындалады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.